Ассаламу алейкум, қадырды қалайық, эфирде мәртебе тіл қабары, қабарымыздың қонағы, қасиетті Түркістан қаласынан келіп отырған қалқыралық денгейдегі әдеби агент, аудармашы Бақтыгүл Махамбетова апамыз. Біз бүгін тіл мәселесі, мемлекеттік тіл қақымында айтқымыз келеді. Ұлттың ұйтқысы болатын тіл ғой. Тіл болмаса, біздің айтып отырған тарихымызды, әдебиетімізді, ғылымымызды бүкіл сала жоқ. Тіл. Осы тілімізді байлап келді. Кешегі тасайлар заманда, бертінгі, мына 30 жылда да осымен арпалысып келеміз. 30 жылдың үстіне шықты, әлі арпалысудамыз. Қасындағы, атазаңғалдағы тілдің бабына қараймыз, тілдің қараймыз, әйтеуір арпалысып өтпейтін. Осы орайда Бақтықлапа сізде осы тақырыпта жазып, айтып, мінберлерде күресіп келесіз. Бұл мәңгілік мәселесі ғой, күресе береміз, тоқтамаймыз. Тіл туралы көкейіңізде жүрген нәрсені ортаға салайықшы. Бізді қарап отырған оқушылардан бастап, жастар, үлкендер бар. Өйткені бұл өзекті тақырып, бәріне қатысты. Тіл, ана тіліміз. Ол біздің ең қастерлеп ұстайтын бір құндылығымыз. Мынау уақыт қазір өте бір аямайтын уақыт болып тұр. Себебі адамды басқа бір құндылыққа жетелеп баратқан уақыт қой. Сонда мына тілдің маңыздылығын түсінбейтін ұрпақ өсіп келе жатыр да. Оның ең сорақысы соған біз қоғам мүшелері ең жалықтанып отырмыз. Үндемей сол әрі қарай жалғасып кете беруіне бір өз тарапымыздан жалпы қоғамды айтып отырмын да, енді иә, бір немқұрайдылықты көрсетіп отырмыз. Бірақ та өзің сияқты, енді мен өзімде тіл жанашырым деп есептеймін, біз сияқты әр жерден азаматтар бас көтеріп шығып, ұлтымыздың сақталып қалуының бірден бір ең негізгі тетігі тіл, тілдің сақталуына, тіліміздің өркендеп әрі қарай қанат жайып дамуына өзімше бір жаңағы септігімізді тигізуге бір амалдарымыз жасап жатырмыз, түрлі шаралардың ұйтқысы болып жүрміз. Өзімнің нау әдеби агент ретінде соңғы 10 жыл ғой менің енді атқарып жүргенім, бірақ оның алдында мен мұғалім ретінде жұмыс жасадым. Негізі мамандығым шет тілі мұғалімі болғандықтан, енді мен көбіне көп сол тілдің айналасындағы тіл саясатына байланысты үлкен-үлкен жаңа қоғамдағы келелі көтерілген мәселелерге өзімнің үнімді, азаматтық үнімді қосып жүрдім. Сол кезде мен айтатымын, біз осы мемлекеттік тіл мәселесі деп күн тәртібіне қойғанымыз бір қолдан жасалған мәселе сияқты. Себебі біздің бұндай мәселені қоюымыз дұрыс емес. Біз ол мәселе болмас үшін біздің әдебиетіміз, мәдениетіміз, өнеріміз бәрін ұштастырып, бір-бірімен байланыстырып, соларды дұрыс насихаттау жолын қарастырсақ, бізде өмірде мынандай сорақылық, өз елінде жүріп, өзіңнің мемлекеттік тіліңде қызмет ала алмасаң, өз елінде жүріп, өзіңнің ана тіліңде сөйлей алмасаң, сондай ортаға барғанда, түрлі жиындарға барғанда, олар түсінбегендіктен жаңаға біз ресми тіл деп басқа мемлекеттің, көршілес мемлекеттің тілінде сөйлеуге мәжбүрленсек, оның бәрі де бір адамның миына сыймайтын нәрсе ғой. Сорлық. Жақында Америкада осы тілдері жойылып кету халінде тұрған аз халықтардың мәселесімен айналысып жүрген біздің әдеби әлемдегі аты белгілі Лера Қоныстың бір соңғы бір сұхбатынан бір мәлімдемесін көрінді. Біздің қазақ тілінің бүкілгі қалауа қалан беретін бір сөйлемін айтыпты да.
нау Америкадағы зерттеушілердің пайымдауынша, біздің қазақ тіліміз, біздің мемлекеттік тіл статусында емес екен, сол мемлекеттегі этникалық топтың ауыз ара байланыс құралы ретінде ғана көреді екен. Енді бізде мынау қазақ, енді бір ұлтпыз ғой, енді осы мемлекеттік нені құрап тұрған негізгі ұлт қазақ. Қазақ халқының, қазақ елінің ана тілі, е? Соны енді қараңыз, қазір қазақтар әлі де бар. Біз қанша уақыт мына кеңестік жүйенің салқыны андай-мындай десек те, біз енді егемендігімізді алғалы енді пәленбай уақыт өтті ғой. Екі айда бір шет тілін меңгеріп алатын уақытта олар пәленбай жылға созып, әлі де өзінің ана тілінде ойын жеткізбейтін қазақтарымыз бар. Сізге мен айтайын, осы әдебиетке шығып, мен түрлі жобаларды бастап, аяқтап дегенде, кейбір жобалар сәтімен болады, кейбір жобалар сәтсіз аяқталады. Сонда ірі біздің классиктеріміз дейміз ғой қазақ әдебиетіндегі, солардың үрмітақтарымен де жұмыс жасап көрдім. Сонда біреуі менімен жұмыс жасап жүріп, менің айтқаным соның сөз сүйектен өтеді дейді ғой. Енді мен жеріне жетесіне жеткізетіндегі бір әңгімен айтқаным болу керек. Үйіне барып мамасына төтесінен сұрақ қойыпты ғой. Мен неге өз ана тілімде сөйлей алмаймын? Мен неге оқытпадың өз ана тілімде? Менің тілім неге орысша? Мен неге қазақ емеспін деген әңгіме айтқан ғой. Енді қараңыз, мына соңғы жылдары алаш арыстары туралы жақсы фильмдер түсіріліп бастады. Қазақтың намысын қайрайтын, мына сондай бір ойландыратын бір дүниелерді ұсынып жатыр ғой біздің мына ұлттың болашағын ойлайтын азаматтарымыз. Содан кейін де қаншама мына тілі орысшаға икемделіп тұратын қаншама біздің қазақтың жастары болсын, ересектері болсын, мына қой ол маған керек емес, енді қалған өмірімді соны қалай үйренемін деп бір қиынсынып жүрген азаматтардың өздері тілге бет бұрыс жасап, ұлттың мына сақталуы ол тілінде тұрған түсініп, өздерінің санасымен қабылдап сол мәселені қазір дұрысырақ қабылдауға бір талпыныс байқалады. Қоғамда бір серпіліс байқалады. 2006 жылдары мен өзім мына 15 жыл колледж, мектеп, университетте мұғалімдік қызметімді атқарсам, 15 жылын өзімнің Жаңа Қазақстан оқу әдістемелік орталығым болды, кәсіпкерлік, негізде ашылған. Сол бағдарламаларым болды, жобаларым болды. Сол кезде мен түрлі жиындарда ойларымды жеткіземін ғой. Сол айтқан бір ойларым бір американ зерттеушісінің құлағына тисе керек, менімен келіп танысып, енді ол өте белгілі түрк әлемінде мына Америкада Индиана университетінің белгілі мына түркітану сарапшысы десек те болады, бірнеше түркі мемлекеттерін тілін білетін Уильям Фейерман деген профессор бар. Уильям Фейерман сол менің Алматыда 40 жыл өмір сүрдім, Түркістанға көшіп келгенім осы бірер айдың көлемінде ғана. Сонда сол оқу орталығына келіп, менімен танысып, сұхбат құрып, бір жарты сағаттық әңгімен жоспарлаған, солымыз бір 4-5 сағатқа ұласқан сондай бір не болған. Сонда бір сүйсініп, мен қазақ жазушылармен әңгімелескен кезде, олар міндетті де орысша қосып сөйлейді. Бірдеңелерді қосып қалады. Мен оның мені сынап отқанын көрдім де, таза қазақша сөйлейтін кезінде таза қазақша сөйледім. Одан кейін енді ол да ағылшын тілін біледі ғой, мен де ағылшын тілім маман. Одан кейін ағылшын тілінде сөйлескенде таза ағылшынша әңгімемізді өрбітіп солайынан не қылдық. Соны мен кетерде қолымды алып жатыр да, бір ырза болдым сізге деп. Бір бөгде тілдің сөзін қоспай таза қазақша да ойыңызды жеткіздіңіз, ағылшыныңыз да жақсы екен деп. Мен айттым, енді жақсы болмас қамал жоқ қой, мен маманымын ғой. Мен білім беріп отырмын ғой осы тіл бойынша. Ана түрлі жобалар жасаған кезде осы тілге негіз болатын әдебиет қой, сөздік қорын қалыптастыратын кітаптарды насихаттап, сонда мен қазақ әдебиетінің көрнекті өкілдеріне жазған шығармаларын тіл үйренушілерге солардың жаңағы рецензиясын дайындатып, синопсистерін дайындатып солайынан жұмыс жасататынмын. Ол саған не берді мына кітап? Не ойым бар осы кітап оқығаннан кейін? Басқа оқырман болатын болсын, басқа адамға осы кітапты сен ұсына алар ма едің деген сияқты сұрақтар болады да,
Мына кітаптың жалпы мазмұнымен қатар қысқаша өзіндік пікірін қалыптастыратын сондай бір сыни ойлауға жетелейтіндей сондай-сондай менің жобаларымда белгілі бір міндет түрде сондай нелер болатын. Сондай-сондай ойларым жететін болу керек. Түрлі мына үлкен жиындарда мен жаңағы ұлттық құндылықтарымызды бірінші кезекте көрсете алатын шығармалардың жаңағы легін ұсынумен келемін. Өйткені ол жерде бәрібір де біздің тіліміздің құнарлығы, біздің тіліміздің сондай бір мына түркі не бір зерттеушілер өздері анықтаған ғой. Қазақ тілі осы түркі тілдерінің ішіндегі ең бір бай тіл деп есептейтін, санайтын. Енді оны қателеспесем Луи Арагон айтқан болу керек. Енді мақтануымыз керек осындай тілді бізге бұйыртқан мына жаратушы қазаққа қазақ тілін берген ана тілі етіп. Бір неміс аудармашысы айтып қалды сондай бір ойды. Біз мына Ілияс Жансүгіровтің құлагер поэмасын неміс тіліне аударған кезде мен құлагерді қазақтан қызғанам деген. Көріп тұрсыз ба? Енді ол енді керемет баға ғой. Керемет баға. Өткенде маған бір журналист сұрақ қойып отыр. Осы сіздердің авторларыңыз ішінде осы Нобель алуға лайық, осындай мықты әлемдік үлкен неде аталуға лайық кімдер бар дегенде, мен айттым да, ол мен емес негізінде. Мынау сыртқы әлем өздері солар айту керек те, менің аузымнан емес. Мынау керемет шығарма ғой. Мынау қазақтың мына кітабы бізге жақсы бір ой сала алды ғой деген сияқты әңгімені басқа бір адам айтса, ол өзінің бір несі болады деймін да, миссиясын орындаған болады сол шығарма. Өйткені ол ана басқа этностың өкілі жүрегінен шыққан нәрсе ғой. Шын айтады. Бүкіл адамзатқа ой айта алатын болу керек та ол шығарма. Ал бізде қазір қолында қаржысы бар адамдардың кейбір қалам ұстаған кісілердің шығармаларын қарасаң, мәйегі жоқ, бір ойы жоқ, әйтеуір бір тапсырыспен немен біреулерге жаздыртып ала ма, әлде өздерінің бар несі сол ма, сондай бір заттарды ұсынғысы келеді де сыртқы әлемге. Мұқабасы керемет. Жоқ, сыртқы әлемге ұсынғысы келеді де, ал мен оны намыстанам. Мен тек қана інжу маржандарын, жақұттарын сұңғым келеді да. Мынау әлемнің мықтыларын біз мойындадық қой. Кереметтей шығармаларын біз соны іздеп жүріп оқыдық қой. Енді қазақта да бар ғой сондай лайықты дүниелеріміз, айталатын дүниелеріміз. Мен осы әдеби агенттіктің жұмысын жандандырам деп өзіме көп инвестиция жасадым. Көп іздендім, көп оқыдым. Енді мына бизнес ретінде қарастырып көрейін деп. Бірақ та мемлекеттік деңгейде бұл тетігі қалыптаспағандықтан, мына бізде тарату механизмі деген бар ғой. Осы сол әлі дұрыс қаржыландыру көзі болмағандықтан мына әдеби агенттікті мемлекеттік деңгейде әлі мәселесі шешім таба алмай жатыр ғой. Бірақ та мен оған дейін өзім талаптанып, әйтеуір барлық күшімді, ерік жігерімді, барлық қаржылық мүмкіндіктерімді соған салып, сондай бір бизнес коучтарында тренингтеріне қатысып жүрдім ғой. Сол кезде әркімге бір тапсырмалар болады, нелер болады. Олар енді нелер бір мықтылар бар ғой қазір Американда, Европада коучтер дейді ғой енді. Адамдарға ақыл айтып, сол үшін миллиондаға миллиардтаған табыс көріп отқан. Енді солардың мысалдарын мен өзіміздің анау аталарымыздан келеатқан өзімізге қазір ауыздан ауызға жеткен не бір нақылдар бар ғой. Нақыл сөздер бар, аталық кеңестер бар, бабаларымыздың даналық сөздері бар. Солардың несімен жауап берген кезде аудитория, жаңағы тренинге қатысып аудитория. Баған дейін шыққанда, менен кейін шыққандағыларға ондай қол шапалақтаған жоқ, менің жаңа берген жауабыма, менің айтқан дәлелді уәждеріме, менің өзімдікі емес қой, менің айтып жатқаным, менің ата бабаларым айтып кеткен сөздері ғой. Ол жерде анау алып ертонға да жаңағы Жүсіп Баласағұни, әл фараби, Ясауи, Абай, Шәкәрім, Бұхар жырау, Мөңке би бәрі кетті. Былай қарасаңыз да, солардың айтқан даналық сөздерімен отырып, соны мен дәлелдеп айтып бергенге де ойымды. Бір кереметтей риза болды да.
Мынау біз естімеген бір тосын, бір сондай бір кереметтей бір ойдың жиынтығын жаңаға менің аузымнан естігенге сондай ырза болып атыр да, былай қарасаңыз. Енді осы мына тіл мәселесінде бізде мынандай не бар? Мына қазақ тілді ортаның ғана мәселесі сияқты да, бізде өзі екі неге бөлінеді емес пе? Орыс тілді қазақтар бар, қазақ тілді қазақтар деп екі бөлінеміз. Ең бір сорақысы ғой сол. Енді тағы бөлініп кетеді, тағы ауырғанбыз. 2025-те қалай болады деген латынға әрпіне көшеміз де көшеміз, оның бірақ негізі әлі қалғанда жоқ. Ол да біздің ең бір шешілмей келатқан түйткіл. Ол тағы да бөледі. Мәселе. Оның да өзінің бір несі бар. Осы бұл енді неше жылдап сағысша созылып кеткен мәселе ғой. Мен енді әдеби агент қолған кезде мына әдебиетті таныстырады, қалай таныстырады, тіл үйрету барысында да ықшаңда бөлімдеп деңгей-деңгейге бөліп қояды. Мысалы үлкен бір көлемді үлкен-үлкен романдардың өздерін, мысалы ол 20 мың 50 мың сөзден тұратын үлкен көлемді шығармаларды 300, 600, 1200, 1700, 2200, 3000 сөзге сыйғызып, деңгей-деңгейге бөліп, ана тіл үйренушіге береді, әдебиетті солайынан қалыптасып таныстырады. Содан кейін барып, әптен сөзді қоры қалыптасқаннан кейін, ол ана түпнұсқаны оқуға ұмтылады. Түпнұсқаны қолына алғанда оған жеңіл болады. Біз бүгінгі жаңағы кітапқа қызығушылығын оятқымыз келеді. Бірденнен анау күрделі, тілі шұрайлы, жаңағы жазушының қаламынан туған шығарманы ал, оқы дейміз, ол түсінігі қалыптаспаған, оның сөз қонды ондай пайымдау нелерге жетелейтін не жоқ. Сондай бір қиындық туғызып аламыз да, сөйтіп мен сондай ұсынып көрейін деп белгілі бір шығармаларды солай дайындап көрдім, ол жобама да қолдау таппадым. Сол жобаны енді ол мен қазақшасында жасадым, сосын жаңа латын деп айтыңыз ғой, латынша қарпымен. Латынша қарпқа да көшіріп көрдік, бір мамандар табылып. Бірақ та жобам ешқандай да қолдау таппағандықтан сол жобаға атсалысқандарымды еңбегім бағалауға, менің де еңбегім сол жобаға атсалысқандарымды еңбегі дер кезінде бағаланбай қалды да, сол күйі ауада қалды. Өткенде мен осылай неше жыл энтузиазммен жүрмін, неше жыл мен осындай тегін еңбек істеп жүрмін десем, менің парақшамда, инстаграмда бір қыз жазыпты, сіз менің де 4-5 кітап аудардым сізге. Енді 4-5 кітап аударатындай ондай дүние болған жоқ, мен есімде жоқ ондай. Бірақ та мен білемін, бір латынша қарпке көшірген бір шығармалар болды, 4-5 шығарма. Онда да мен түсіндіріп айтқан болатынмын да. Осындай бізде саясат болып жатыр, латынша қарпке көшеді, біздің жаңа кириллицадан латыншаға ауысады. Осындай жұмыстарды бастап көрейік. Таза энтузиазммен басталатқан жоба деп ескерткем ғой. Соны енді ойында ұстап тұр ғой. Сіз маған да төлеген жоқсыз ғой деген әңгіме айтады да. Ал маған мемлекет тараптан да осы күнге шейін бір көк тиын болған жоқ. Автор қалтасында көк тиын жоқ, авторды мен де ала алмаймын ғой. Анда мында ғана шамалы бір тиын тебендер түскен шығар. Анда мында ғана бірен саран. Онда да ол біздің мынау жол сапар шығындарымыз бар, қаншама мемлекетте жүріп жатырмыз, қаншама әдеби шараларға қатысып жатырмыз да, ол сонымен ғана кетіп жатыр ғой, былай қарасаң. Иә. Оның да бір өзінің бір шешілетін сәті алда шығар. Енді осы хабардың тізгінін тартсақ, қандай ой айтқан болар едіңіз? Әр қазақ ауылымыз бар, қаламыз бар, бала тәрбиелеу. Әр қазақ өзінен бастаса деймін. Мен мысалы өзімнің отбасымда талап етіп отырам. Енді өзімнің бауырларымның әрқайсының жеке балалары отбасылы болып жатыр, жеке шаңырақты кішкентай бала тәрбиелеп жатыр. Балалармен бірге кітап оқу дәстүрін қалыптастырыңдар деймін. Баланың ана тілі деген қызығушылығын оятыңдар. Балалармен бірге кітапханаларға барыңдар, кітап дүкендерінде жүріңдер. Ойыншық орталығында пицца жеп, суши жеп, сусын ішкенге мәз бола бермеңдер ойыншықпен ойнатып. Кітап оқу дәстүрін қалыптастырыңдар. Кітап оқыған адамның көзі ашық болады, көкірегі ашық болады деп айтамын да. Ұлтымызды құрметтеу үшін, ұлтымызды сақтау үшін біздің тіліміз құрметтелу керек бірінші. Тілді құрметтеген кезде ұлт та құрметтеледі. Біздің ең басты байлығымыз, біздің ең басты құндылығымыз ол тіліміз. Ал тіл болмаса біздің түріміз қазақ болып тұрғанмен жүрегімізде барлық ойымызда басқа халықтың тілі үстемдік етіп тұрған кезде біз өзіміз қолдан тілімізді таптатамыз. Қолдан тілімізді жойылуына себепкер боламыз. Сол үшін тілімізді сақтайық.
Ағайынға айтар сол, менің негізгі ең бір өтініп сұрайтын тілегім, тіл сақталғанда ұлт та сақталады. Рахмет. Ана тілің алпыс тілге татиды дейді ғой. Ол рас. Біздің тіліміздің тарихы бай, сөз бай, көп. Сонтында бұндай тілдің өлуі мүмкін емес. Бірақ сол тілдің ұлттың өкілі бола жүріп, өзі тірі сияқты қозғалғанмен де өлі жүрген қаншадан бар. Ал тіл, ол сен тіл деді ғой. Ұлтыңа, ұлтының перзенті қылады. Сондықтан да басқа апай бүгінгі істің ойыңызға қосыла отырып рахмет айтқым келеді қалайық атынан. Қадірлі достар, біздің бүгінгі мәртебелі хабарымыз осымен аяқталды. Көшкенше күн жақсы, ойымыз ұшқыр, тіліміз таза, рухымыз қашанда асық болайық.